Уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдері. Азаматтардың барлық тұтынушылық несиелерін есептен шығару. 30 миллион теңгеге дейінгі тұрғын үйге берілген ипотекалық несиелерді есептен шығару. 7,5 миллион адамның несиесі есептен шығарылады. Жеңіс митингісінің әр қатысушысына 10 мың доллардан төлеу. Егер сіздің отбасыңыздан 4 адам қатысса, онда барлығы бір отбасы 40 мың доллар алады. Сіздің қатысуыңызды растау азаматтық қоғамның беделді өкілдерінен тұратын жергілікті комиссиялардың шешімімен фото бейне кадрлармен анықталды. Жеңіс митингісінде халық жағына ашық түрде өткен құқық қорғау органдарының әрбір қызметкеріне 50 мың доллардан төлеу. Адам шығынын болдырмау үшін жеңіс митингісінде халық жағына өткен барлық тәртіп сақшылары бұрын жасаған құқық бұзушылықтары үшін рақымшылыққа ілінеді. Полиция қызметкерлерінің орташа саны Алматы 3000, Астана 3000. 19 белсенді қалаларда 500-ден 700-ге дейін полиция қызметкерлері. Шымкент 1000, Ақтау 700-ден аспайды. Уақытша үкіметтің шұғыл экономикалық шешімдерін жүзеге асыру үшін шамамен 20 миллиард доллар қажет. Уақытша үкімет бұл шараларда режим өзгергеннен кейін 2 ай ішінде жүзеге асырады. Төлем көздері елдің ұлттық қоры, Назарбаевтардан тәркіленген активтері.